Өзгеді ақпарат жайлы. Үстіміздегі жылы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне кәсіпкерлік қызметті реттеу және жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Аталған жаңашылдық аясында енді бизнесмендер 45 күннің ішінде мемлекеттік сараптаманы жүргізіп қана қоймай, экологиялық қорытынды мен эмиссияға да рұқсат алады. Бұл жайлы кәсіпкерлер палатасында өткен жиында сөз болды. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен толықтырулар үстіміздегі жылдың 8-ші маусымында енгізілді. Нақтырақ айтар болсақ, мұндай жаңашылдық экологиялық кодексте орын алды. Бұл жайлы өңірімізге жұмыс сапарымен келген мемлекеттік сараптама кәсіпорнының солтүстік өңірлер бойынша филиалының директоры Талант Омарбеков айтып жатыр. Мейман теріскеге дейін еліміздің бірқатар облыстарында болыпты. Онда бизнесмендермен кездесіп, кәсіпкерлік қызметті реттеу және жетілдіру мәселелеріне қатысты соңғы жаңалықтарды түсіндірген. ЕПСД деген электронды портал бар, ортақ электронды портал. Сол портал арқылы ортақ терезе арқасында мына сол портал арқылы құрылыс сараптамасы, экологиялық сараптама және санитарлы-эпидемиологиялық сараптама 2016 жылдан бастап бір порталда электронды жүретін болған. Енді осы жылдан бастап біз оған тағы да эмиссияны беру, эмиссияға рұқсат беруді соған кіргізіп отырмыз, енгізіп отырмыз. Енді осы ортақ порталдың арқасында 45 күннің ішінде ортақ барлық документтерді алып шыға болады. Соның ішінде мына эмиссияға рұқсат беруді кіретін болады енді. Шараның ресми бөлімі бейне байланыс режимінде өтті. Онда жиналғандарға мемлекеттік сараптама кәсіпорны бас директорының орынбасары Қуандық Қашкенов кодекске енгізілген өзгертулер мен толықтырулардың егжей-тегжейін түсіндіріп берді. Бұл жаңашылдық жергілікті іскер азаматтардың көңілінен шығыпты. Теріскеліктер ендігі кезекте жұмыс істеу әлде қайда жеңілдейтініне сенімді. Получаем заключение на проект. Бұрын құрылыс жұмыстарын арнап жасаған жобамызға мемлекеттік сараптама жүргізу үшін бір ай кететін. Кейін экологиялық қорытынды мен эмиссияға рұқсат алуға да біршама уақыт жұмсайды. Қазір бұл шаруаны тындырудың мерзімі біраз қысқарып, жеңілдеп қалды. Бұл бәріміз үшін қолайлы. Айта кетейік, экологиялық кодекске әлі де өзгерістер енгізіледі. Алдағы уақытта порталда мемлекеттік сараптама жүргізудің, экологиялық қорытынды мен эмиссияға рұқсат берудің нақты мерзімдері көрсетілмек. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекерімқанов, муниципалдық телеарна.